Ел жаңалықтарынан Оралда мүгедек балаларға арналған түзету орталығы ашылды. Қалада ерекше күтімді қажет ететін 2000-нан астам бала бар. Олардың 850-і мүгедек. 400-ге жуығы мамандардың кәсіби көмегіне мұқтаж. Облыс орталығында бұған дейін кәсіби тұрғыда көмек беретін мұндай педагогикалық психологиялық орталық жоқ еді. Бұл еліміз бойынша ашылған 8-ші және аумағы бойынша ең үлкен мекеме. Орталықта 15 кабинет бар. Дефектолог, психолог, логопед секілді түрлі саладағы 16 маман жұмыс істейді. Жыл сайын бұл орталық даму мүмкіндігі шектеулі 120 балаға жәрдем беріп, тегін қызмет көрсетеді. Развитие здесь большое очень идет. У меня ребенок стал разговаривать, потому что... Бұл жерде баланың дамуына бар жағдай жасалған. Баламның тілі өте кеш шыққан еді. Енді міне сөйлей бастады. Күнде барайық деп осында келісіп тұрады. Педагог мамандардың баламен қарым-қатынасы өте жақсы. Оралда осындай орталықтың ашылғанына өте қуаныштымын.